Қарағандыдағы Шахан елді мекеніндегі 9 адамның қазасына себеп болған жылыту қазандығының жарылуынан кейін жоғалып, өлі денесі табылған от жағушының отбасына пәтер берілуі мүмкін. Марқұм Мейрамбек Жиенбаевтың әйелі мен екі баласы 5 қабатты үйдегі апаттан аман қалған баспананың біріне кіреді деп күтілуде. Жесір қалған Фатима Бұхарбаеваның жолдасының белгісіз жағдайда көз жұмғанына 45 күн өтті. Қайғылы оқиға күні от жағушы болып істеген жолдасын іздеп барған әйел апаттан аман қалған пәтерге кіруден әуелі бас тартқанын айтады. Өзбекстан елінен келгелі Қазақстан азаматтығына қол жеткізе алмай жүрген Фатима екі балам үшін ғана келістім дейді. 1 январ күнгі оқиғада болдым ғой мен. Бардым жолдасымды іздеп. Соны көрдім ғой мен. Ананша жағдай, ананша өлім барын өз көзіммен көріп отырмын. Енді мен оны бұл өмірді ұмытпаймын ғой, көз алдымнан кету қиын ғой. Енді отказ қылмақшы болдым оны. Ал жергілікті әкімдік өкілдері қайтыс болған от жағушының отбасына апат болған тұрғын үйден пәтер беру туралы ұсыныстың әлі қарастырылып жатқанын айтады. Нақты шешім тек бір айдан кейін ғана шығуы мүмкін, өйткені жылыту қазандығы жарылған тұрғын үйдің 11-дей пәтері әлі толықтай жөнделмеген екен. Дегенмен жөндеу жұмыстары аяқталса, баспанаға жалғыз бастаналар мен жетімдер үйінің түлектері қоныстанады. Ал онсыз да 4 жыл бойы пәтер кезегінде тұрған от жағушының отбасына 2 бөлмелі пәтер бұйыруы мүмкін. Әзірге сондай ұсыныс бар. Тұрғын үйдің пәтерлері мамыр айының соңында жөнделіп бітеді. Пәтер берілетін отбасылардың тізімі содан кейін белгілі болады. Ал осыдан 5 ай бұрын жылыту қазандығы жарылған 5 қабатты үйдің сырты толықтай қапталған. 9 адамның өмірі қиылған соң шенеуніктер шағын пештерді далаға шығаруға білек түріп кіріскендей. Тіпті бұл әдіспен Шахан елді мекеніндегі барлық тұрғын үй жылынады деп шешкен атқамінерлер бірнеше қазандықты сыртқа шығарыпты. Бүгінде Шахандағы 19 тұрғын үйдегі жылыту қазандықтарының 5-еуі сыртта тұр. Модульді қазандықтардың жанынан көмір қоймасында орнату жоспарда бар. Ал қалған 13 пешті 42 айына дейін далаға шығаратын боламыз. Жылыту қазандығы жарылып, 9 адам үйінде астында қалған күннен кейін үстісіз жоғалған Мейрамбек Жиенбаев кінәсіз деп танылды. Шахан елді мекенінен 700 метр жерде табылған от жағушының өлі денесіне жасалған сараптама қорытындысы әлі шықпады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.